Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев театр қайраткерлері одағының төрағасы Тұңғышбай Жаманқұлов қабылдады. Кездесуде театр өнерін дамытудың негізгі аспектілері, театрлардың репертуар саясаты және олардың шығармашылық деңгейін одан әрі көтеру мәселелері қаралды. Елбасы елдегі мәдениет пен өнер саласының жүйелі дамуын атай келе, тарихи тақырыптарға арналған қойылымдардың маңыздылығын атап айтты. Өз кезегінде Жаманқұлов одақтың қызметі отандық театрлардың, оның ішінде өңірдегі өнер ордаларының жұмысы барысы туралы баяндады.